Bugün 2022 yılın 42 ayının 12'si biz mine Atajur Partiyası müşeleri arnavlı türde bas kosup oturmuz. Oğan sebep bolğan dal qazır Qıtayda anaqaraq aytqanda ejelge Şıqız Türkistan'da Qazaqtın ata qonusu bolıp sanalatın Әлей Қазақ Ақтөбе облысында Қытай Коммунистік партиясы жұқпалы індетті сылтауратып аштық пенен халықты қырып жатыр. Оның ішінде өліп жатқандар негізінен қазақ ұлты, біздің қандас бауырларымыз, туыстарымыз. Ал енді осындай жағдайда Си Цзиньпин біздің елімізге ресми сапармен келе жатыр. Bunu bizden tüsünüğümüz boyunca, Kazak halkının tüsünüğü boyunca Xi Jinping bizden kandastarımızda kınaday kırıp taustuk deyip bizge sönüncü sırağa kere jatırma olcağı bizge öte ağır tiyip otur. Eğer de Xi Jinping osu jolga kelgen saparında Kazak benin, Kazak ultu menin, Kazak memleketi menin şınayı dostuk karım katnasta teyin derdegi lepilimizde katnasta saktağısı keretin bolsa Onda biz Atajur Partiyası'nın bir neşe talaptar var, sol talaptarda orındağı kerek. Onun birincisi, hazırgı aştık menen kinalıp oturgan Şıqız Türkistan'ın sol tüstürkdegi kazaktarga azıktılık kömek versin. Yani aştıkta koldan jasap oturgan, kazakana, kırgında uşun jasap oturgan қас күнендігін тоқтатып, оларды еркіндікке шығарсын еркін өмірге, және азық-түлікпен қырғындауын тоқтатсын. Бұл жай ғана ауруды сылтау етіп, біздің бауырластарымызды мақсатты түрде қырып отырған қас күнендік деп есептейміз. Сондықтан бұл дереу тоқталсын. Екіншіден, талай жылдан бері жұқпалы індетті сылтау еткен Қытай үкіметі шекараны жауып алып, екі жақта қалған туыстар, бауырлар бір-бірін көре алмай қалды. Және де осы бірнеше айдың алдында Қытай үкіметі мен Қазақстан арасында визасыз режимге қол қойылды екі жақтан. Дегенменен де бұл визасыз режимнің пайдасын көріп отырған тек қана Қытай жұмысшылары. Ал бұл визасыз режимнің қазақтарға ешқандай пайдасы болып жатқан жоқ. Сондықтан екі жақта бөлініп қалған отбасы туыс туғандар бір-біріне еркін барып келетін мүмкіндік жасасын. Міне, осы талаптарды орындауын біз қатаң түрде талап етеміз. Сондықтан біз Атажұрт партиясы уәкілдері біздің осы мемлекет басшыларынан және де сыртқы істер министрлігі болсын, біздің әр дәрежедегі министрліктер Си Цзиньпинмен кездескенде терезесі тең болып сөйлесіп, осы талаптарды Си Цзиньпинге нақтылы түрде келісу үстінде қоюын талап етеміз. Осы талабымызды осы мемлекеттің басшысымыз деп отырғандар осы жолы қатаң түрде талап етіп осыны орындасын. Біз осы талаптарымыздың орындалуын бірінші Қытай үкіметінен және өзіміздің биліктен қатаң түрде талап етеміз. Талап етеміз. Дұрыс?